Жүлде алып жүрген тамаша талантты ақын қарындасымыз Сара Тоқтамысова, Семей және Қызылордадан келген ақын Нұрмат Мансұров. Алтайдың ақшыңдарын асып келген, орыстың ойранынан шошып келген. Ассалаумағалейкум қандастарым, Еуропаның жерінен нәсіп терген. Төгіліп ақындардың ұлпа жыры, қуансын көрінгендей күн жарығы. Кешегі жақсылардың жаңқасымыз аштықта бөліп жеген бір тарыны. Әмірені ақындар айтып жатыр, талайды таңғалдырған шырқап үні. Әлі талай жаңғыртар аспан астын қазақшалдан тараған ұрпақ үні. Өздеріңдей өлең сүйген халық барда төмендеуі мүмкін бе тіл қадірі? Айналайын ағайын сіздер, Қазақстан елінің бір қауымы. Азияда көктеген бәйтеректің, Еуропадан дәр берген бір тамыры. Бұрылып бір қарасақ тарағызға, түрлі ой келет санамызға. Елден жырақ шығарып жұптап берген мың рахмет жүрсіндей ағамызға. Емрендім жаным күнім деген сөздер елші болып жүрсе екен арамызда. Рамы Джулеттадай екеумізді айналдырып әкетсін ел аңызға. Әр сөзі бағаланған қорғасынға жанашыр ағалар жүр қол басында. Бейшембінің таңында бұлтты кешіп, өнердің тарландары келді осында. Париждің аспанынан күн көре алмай, көп адам асып састы алғашында. Мен бірақ күнді іздеп шаршамадым, өзіме осы жайлы болғасын ба. Жымайып қарағаны күннен ыстық сарадай қыз жүргесін, дәл қасымда. Алла ойден берген, тоқталып бүгін кетейін, тегімді айтып өтейін. Алдыңа шығып ой сендердің, затыма келсем қазақпын, егемен ұлтпын, азатпын. Алатау деген түрденмін, ғарышқа ұшқан байлығы, әлемге аты әйгілі Байқоңыр деген ой белденмін. Көгінен қолдап Құдайы, шетелге шыққан мұнайы, Каспий деген ой күлденмін. Күмістен болған белдігі, Европаға белгілі Аттила бабам ерлігі. Қозғаған көшін ерлердің, тарихта қалған таңбасы, тимеген жерге жамбасы. Күзөгін туған ой өрденмін, ғалымдар шыққан даламыз, Әл-Фараби данамыз, Дешті Қыпшақ оу жерденмін.
Есімін естіп шетелден намысын қазақ көтерген, Қажымұқан туған жерденмін, ағылшын қазақ арасын, жайлаған байтақ даласын, Мұстафа Шоқай баласын, Парижден талай көргенмін, тарихтан қалай аттайық, болғанда Қаныш Сәтпаев, Черчиллге сәлем бергенмін, қазақ ұлтына лайық боп, Әміре Қашаубаев боп, алдыңа талай келгенмін, армысың арда ағайын, кеудемнің ашып сарайын, сол қайсар рухты қазақтың қызы боп, бүгін мен келдім. Нұрмастай досым қасымда, сөздері шекер ой қаймақтай. Өлім мен сөзге бай жігіт, ойына бойы сай жігіт, еңсесі биік байрақтай. Париждің бүгін төріне, көршілес елдің жеріне, атыңды келдің ой айғақтай. Кетейін бе Парижде, алды артыңды ойлатпай, қыз бесе қызып кететін, жолықтым қайдан бойдаққай. Қармағына жігіттің іліне салар мен емес, сақынасы Париждің көзді кетін жер емес, әкетпекшісің қай жаққай. Қазақстанның тауларын жайлаған ерке маралдай, қасыңнан сенің ойқастап өте шығамын ойнақтай. Тым мақтап мені жатырсың, қалатындай сеніп мен. Үндемеушен ғой ауылда, Европаға келгенде көз салып қалдың неліктен? Ромео Джульеттадай аңыз болуға келіп пең, Сарадай ақын аруды көз салған жігіт желенге көне салғанын көріп пең. Не істерін білмей жай жүрген, бал емессің бе еріккен, қой көрген қасқыр секілді, қыз көрсе қызып кететін жансың ау деймін желіккен. Ромео Джульетта махаббаты тәңірден сезінбеді-ау сен тілеген. Ромео Джульеттадай символ болған екі ауыз жауаптың да енді менен. Қазақтың даласында қосыла алмай кеткен ғашық аз беді ел тілеген. Қозы менен баянның махаббаты тарихымның тарауы селдіреген. Еңілік пен кебектің сезіміне адамзаттың жүрегі елжіреген. Төлеген мен жібектің махаббаты адалдықтың ақтуын белгілеген. Қазақтың туы барда желбіреген, өзгенің көзін қайтем мөлдіреген. Қаражан көнбес болсаң зорлағым жоқ, жүререм өмір бойы қорғаның боп. Желіккен жігітіңе теңеп жатсың, құшағымды жайып ем ардағым деп. Біздейлерге бұлданып жүргеніңде, қауып қалма басқаның қармағын тек. Бір француз алып қашса қайтер едің, осы еді мен іздеген арманым деп. Французша бір ауыз сөз білмейсің, ұмтылсаң да бостандықты даулағың кеп. Шөп шалам тамағыңа айналадау,
ешкімге арта алмайсың онда міндет. Өкшеңмен жерді теуіп жылайсың ғой, Нұрматқа неге көне салмадым деп, лиллалин лиллалин лиллаллай. Айтыстың басы талас, арты егес. Енді біздер құрайық жалпы кеңес. Қай жаққа апарасың деп отырсың. Әрине мұныңды көрмейді ғой халқың әбес. Қалқамау сені немен таң қалдырам. Бұғып мұнда қалуым шартым емес. Эфир мұнарасына шығарар ем, Алатаудың шыңынан артық емес. Сұлулық салонына апарар ем, бет бояу бірақ сенің салтың емес. Париж каруселіне мінгізер ем, ат мініп өскен қызға ол түк емес. Өлеңді сүзгендей ғып сүзгіменен, сараға теңеу қылып тіздім өлең. Ағайын маған ақыл беріңіздер, қыз апарар жер таппай қызды денем. Елге апарып шымылдыққа кіргізгенше алдарқата тұрамыз. Қызды немен шиллалин лиллалин лиллаллай. Біздерге құшақ жаяр күліп қалам. Қараған ел аузынан шығып бағам. Еуропаның қазақтары мың жасасын, отанына пейілін суытпаған. Храмы көп мекенде тұрса дағы, иманына шаң тозаң жуытпаған. Өзге жерде жүрсе де өгейсітіп, өнерімен дәстүрін өгейсітпей, өнерімен дәстүрін ұлықтаған. Сіздерді көріп қатты қуанамыз, белі шыққан бесікті ұмытпаған. Лиллалин лиллалин лиллаллай. Дейсің бе алып қашса қайтер едің? Жау емес дос көңілдің айт өлеңін. Францияның төріне келген кезде төгерде ойлап едім ой тереңін. Қазақтың қызымын ғой құламаймын, басынан ұстасам да қай кеменің. Аламын деп ала алмай танын соққан кезінде Бішкектегі байкелерің. Мәскеуге барғанда да дәмеленген. Балалары білесің бай төренің. Сара қызын французға қиып бермес, қазағымдай саялы бәйтерегім келгенде сапар шегіп шетелге мен. Шетелде сөзің Нұрмат шекерге тең. Сараға Парижде кеп көз салмасаң, өкініш өзегіңде кетер мекен. Париждегі сол Эйфель мұнарасын Алатаумен салыстыру бекер мекен. Ол рас атқа мініп өскен қызбын, каруселді айтқаның өтер мекен. Каруселге шақырсаң да бармас едім, деп мені шақырсаң да әкем көкем. Қанша жерден Париждің каруселі қазақтың бесігіне жетер мекен.
Қошемет көрсет ой қоштаған, ғұмдардан ғұмыр бастаған, сақтардан қалған саңлақпын. Жау жүрек туып жатырдан, әлемнің елін сапырған, Аттила бабам болғанда, жарты әлемді жаулаппын. Күннің астын билеген, күрескен жауын күйреген, батыс пен шығыс арасын күлтөгін болып жалғаппын. Құрметтеп ана тілімді, қабылдап ислам дінімді, қарахан болып ой қолдаппын. Қазақтан шыққан жолбарыс, болғанда сұлтан бейбарыс, Мысырға билік орнаттым. Жәнібек Керей болғанда, оңаша қалып ордамда, қазақтың елін ой қорғаппын. Орыс пен Қытай арасын жайлаған байтақ даласын, Абылай болып ат мініп, жолын қиғанмын қалмақтың. Еркіндік сүйген ел қылып, Кенесарыда ер туып, орысқа бодан болмаппын. Тоқтаған көшті сүйрейтін, Қазақстанды билейтін, ақылын қайрат жаныған, есімін әлем таныған, Назарбаев бой толғаттым. Қазақты кеткен шашылып, еліне қайта шақырып, құрылтай жасап әлемге, бауырға сәлем жолдаппын. Байрағын ұстап қазақтың, сәулесін шашса ғажаппын. Еуразиялық ұйымға төраға демді болмақпын. Отандарың бар осындай, ауасы қымбат сол жақтың. Қолдаса тәңір көктегі, қандастар қайса шеттегі, көк байрақты көтеріп тұғырға биік қонбақ. Ағайын қарағанда аталылға, татымды өлең болар татарыңда. Елдің рухын кетейік жанып қош дейтін Францияның отауында. Ата жұртқа ат басын бұрыңыздар, оттан ыстық пейіл бар отаныңда. Елу елдің тобына кіреміз деп, қазақ бүгін дамудың сапарында. Алла бізді сенімнен айырмаса, талайға әлі шығады атағымда. Сол елу ел армандар күн туады, қазақтың тұрсақ қой деп, қатарында ай. Алмасын термелеңнен тілім секен, сарағыз бізге қарай бұрыл секен. Өткен күннің сап кеткен таңбалары бүгінгі маңдай термен жуыл секен. Бір Алла дұғамызды қабыл қылып, баланың белі бекем буыл секен. Отанға орала алмай жүргендерге ата жұрттың ауасы бұйыр секен. Туған елге бет бұрып туысқандар көк байрақтың астына жиыл секен. Тарыдай шашыраған қазақтардың барлығы бір қамбаға құйыл секен. Қазақ Дархан жерімде, тектілік тұнған елімде, егемен елдің төрінде еңселеп айтар жырым бар. Жайылған алақанымда түсірген Алла ілім бар. Жайқалған дастарханымда жақсылық тұнған ырымдар. Көңілімдейін таптаза мөлдіреп аққан суым бар. Айналайын ағайын, ырыс қот толы маңайын, көздеріңде ой нұрың бар. Мен айтқан сырлы сөздерді мұқият тыңдап ұғыңдар.
Қазақстанның жерінде жүрген ұл мен қыздар деп, сағынып жүрген біз бар деп, Париждан ұзап кеткенде жиі еске алып тұрыңдар. Сіздерге айтар тілегім, жамандық көрмей өмірден мереке думан қылыңдар. Арманға қарай ұмтылып заңғарға талай шығыңдар. Найзаның қорғап ұшымен, білектің қорғап күшімен, бұхардың болжап түсімен, азаттық едау несібім, руханияты жұрт қазық, түркіге болған түп қазық, Түркістан еді бесігім, орта ғасырды сүйреген, орта ғасырда күйреген, отырар деген қаламын, әлемге ашқан есігін, өткенді айтпау мүмкін бе, егемен елміз бұл күнді, таныған әлем есімін, дос дұшпанға келсек қалқанбыз, достыққа келсек дарханбыз, мен айтсам сөздің шешімін, бірлікті байрақ ететін, достыққа қолы жететін, осындай қайсар халықпыз, сөзімнің айтсам ой кесімін. Рахмет. Сара Тоқтамысова, Семей, Нұрмат Мансұров, Қызылорда. Сіздер осы айтысты, осы думанды, Қазақстанда өтіп өткен басқа да думан қызықтарды, елдің жаңалықтарын Қазақ радиосынан тыңдауға мүмкіндігіне ие болдыңыздар. 1,5 айдан бері интернет жүйесінде Қазақ радиосы өзінің сайтын ашты. Қазір әлемнің кез келген нүктесінен 24 сағат бойы тәулігіне Қазақ радиосын тыңдау мүмкіндіктеріңіз бар. Интернетте www.kazradio.kz тікелей эфир деген жерін бассаңыздар, 24 сағат Қазақ радиосы сөйлеп береді сіздер үшін. Енді қазақтың құт қонған өңірі сыр бойының термесін тыңдауға мүмкіндіктеріңіз бар. Елмұра Жаңабергенова. Шеруін бастағы заманның шешіре жеткені данама, сүйіт қозы менен шалаң төт, төлебей қазбек айтекі, жаңғыша батыр бабама. Қара керей қабанбай, қаншығалы бөгенбай, басы қара көбекпен, қан келді ұлы Райымбек, шапырашты қарасай, төрт қарадан байғасақ, шектеде сарқай толы бой, әулие бабам бұл өткен. Арон бұлы сүйінбай, тұрмаған беді сүштіппен, Омар мен оңғар жүреткен, соларды қалмай жүреткен, қайта келген араға